Сәлем, достар! Біз бүгін Blackpink'тің No You Like That өлеңін пианинода орындайтын боламыз. Ендеше кеттік. Бұл өлең өзі маған өте қатты ұнайды. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 얼굴처럼 잡겠다고 저 높이 등산을 보내봐도. Достар, осы Blackpink тобында сендерге қай қыз ұнайды? Маған өзіме Лиса ұнайды. Қай қыз ұнайтынын комментарийға жазып кетіңдер. Мінекей, достар, мен өзімнің ойнай алған жеріме дейін ойнадым. Егер тағы да осындай ойындар шықсын десеңдер, менің арнама тіркеліп кетіңдер, лайк басып, коммент жазуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар!